Алматыда бір апта бойы Венгрия киносының фестивалі өтті. Мажар елінің соң уақытта түсірген жаңа туындыларымен өткен ғасырдың 80-ші жылдар жарыққа шыққан анимациялық фильмдері көрермен назарына ұсынылды. Олардың қатарында Оскар сыйлығын алған фильмдер де бар. Тілшіміз әңгімелесін. Венгрия киносының фестивалі біздің елде дәстүрлі түрде өтіп келеді. Бірақ әлемдік пандемияға байланысты арада біраз үзіліс болып, карантин талаптары жеңілдеген соң игі шара қайтадан жалғасты. Алматы жастары Атакент Мол Кинопарк 5 кинотеатрында 3 күн бойы мажар елінің туындыларын тамашалады. Жастар мен балаларға арналған Минденке фильміндегі Лиза есімді қыздың тағдыры көрермендерге ерекше әсер еткен секілді. Американдық кинолардан өзгешелеу, Европаның киносынан да кішкене ерекшеліктері бар. Мысалы, олардың әзілдері басқаша. Біздер үйренгендегі дейміз. Жақсы кино негізі оқушы қыздар туралы. Есептің оқушы қыздар туралы. Минденке картинасынан бөлек Трезор, Виски бандит секілді көркем фильмдерде көбіне жастарға арналған дейді Венгрияның Алматыдағы бас консулы Ференс Блауман. Біріншіден қазір жастардың талғамы қысқа метражды киноларды қалайды. Екіншіден бұл фильмдердің тәрбиелік мәні де жоғары. Үлкен өмірге қадам басқан жастарға қателіктерге бой алдырмау үшін үлкен ой салады. Мен осында жұмыс істеп жүргеніме 8 жылдан асты. Мұндай кинофестивальдерді бұған дейінде бірнеше рет ұйымдастырған болатынбыз. Мақсатымыз кино саласындағы байланысты нығайтып, достық қарым-қатынасымызды арттыру. Бұл жолғы фильмдердің көпшілігі Оскар сыйлығын алған қысқа метражды фильмдер. Сондай-ақ бұл жолы көрермен назарына сонау 80-ші жылдары түсірілген «Вук» атты анимациялық фильмде ұсынылды. Егер Қазақстанның Венгриядағы елшілігі қолдау білдірсе, қазақ киноларының фестивалін Будапештте де ұйымдастыруға болады, дейді мажарлық дипломаттар. Жандос Айтбайұлы, Кенже Амраев, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан.